Салон айнаны қалай жабыстырамыз? Бізге керегі салон айна, оның темірі және де мынандай клей керек. Бұл двухсоставной активатор мен клей. Қазір қалай жабыстыратынын көрсетемін. Мінекей жаңағы активаторымыз. Басында мындай губкасы бар өзінің. Енді бұны сындырып жіберуіміз керек, өйткені ішінде төгіліп қалмас үшін ампуласы бар. Сондықтан мына басындағысын кигізіп, қолмен қатты басамыз. Сынды. Ендіге ішінде әйнектері жатыр. Бұны бүйтіп төңкереміз. Губкаға сіңгеннен кейін айнаға жабыстыратын жеріміз сүртеміз. Келесі кезекте клейін ашып аламыз да теміріне жағамыз. Активаторды әйнекке, клейді темірге. Бастысы мына темірлерін шатастыра алмаңыз, бұда өйткені бір жағына қарай заужение болады. Соны шатастыра алмай қарап алыңыз. Мына темірін жабыстырғаннан кейін әйнекке 1-2 минут ұстап тұрасыз, 1-2 минуттан кейін жіберіп, 10 минут күтесіз, 10 минуттан соң уже айнаны іле беруге болады.